жаппай тәртіпсіздіктерді ұйымдастыру мен қатысу және терроризм актісін жасауға қатысты 467 адам қамауға алынды. Біз олардың жеке басын, отбасылық жағдайын, жасын, денсаулық жағдайын, қатысу дәрежесін, өз істеріне деген көзқарасын және басқа да сипаттайтын деректерді мұқият зерттейміз. Осы факторлар ескере отырып, арнайы прокурорлар 76 күдіктіні тергеу изоляторынан босатты. Қамауға алу бас шарасы ешқайда кетпеу туралы қолхатқа, үй қамаққа және жеке кепілдікке ауыстырылды. Олардың арасында 2 әйел мен 9 кәмелетке толмаған жасөспірім болған. Жауапкершілікпен мәлімдейміз, тергеу изоляторында кездейсоқ қамалған адамдар жоқ. Қамауға тек ауыр және аса ауыр қылмыс жасаған туралы нақты айғақтарды бар тұрғалы алынды. Біз келтіріп отырған сандық мәліметтер олар тек арнайы прокурорлардың тергеуіндегі істер бойынша екенін атап өткім келеді.